Балларды қорғау да, қолдау да керек. Іле ауданында бүгінгі мерекеге орай жасөспірімдер арасында футболдан облыстық турнир ұйымдастырылды. Ала доп десе, ішкен асын жерге қоятын 100-ге жуық жеткіншек жасыл алаңда бақтарын сынады. Бұл аяқ доп додасы биылғы балалар жылына, сондай-ақ бүгінгі балалар күніне орайластырылған. 10 мен 14 жас аралығындағы жасөспірімдер 2 топ болып сап түзеді. Алматы мен Қонаев қаласы, сондай-ақ Талғар мен Іле өңірінен 17 команда жиналған. Жарысқа демеушілік жасап, 500,000 теңгеден аса жүлде қоры мен арнайы кубоктар тағайындап отырған ауданның құрметті азаматы мәслихат депутаты Нұрлан Түймелиев. Доп додасын ұйымдастырудағы басты мақсат жастарды салауатты өмір салтына баулу деп отыр. Осы Іле ауданының футбол командасын дамытып, осыны ары қарай үлкен дәрежеге алып шығу. Менің осы мақсатым осы менің. Менің осы көріп отырсыздар, бүгінгі қандай балдардың болашағы, балдардың мынау спортқа деген талпыныстарын бүгін мен көріп отырмыз. Іле өңіріндегі жастар футболы 2000-ші жылдары жақсы дамыған, көршілер қызыға да қызғана да қарайтын. Соңғы кездерде айтарлықтай көңіл бөлінбей кенжелеп қалды. Енді міне әрбір ауылда мектеп оқушылары арасынан командалар жасақталып, спортқа ден қойылды. Шеберлігі жетілген жас аяқ доп шеберлері шеттерінен ел көзіне түсіп жүр. Соның бірі Байсерке құрамасының шабуылшысы Әли Нұр Қожалепес. Мен футболға қатысып жүргеніме 7 жыл болды. Менің алғашқы нелерім чемпионаттан жетістіктерім Алматы қаласынан 2 орын, чемпионаттан 2 орын алғам. Және осы турнирге біз жақсы дайындықпен келіп отырмыз. Алғашқы ойынымызды ұттық. Осы турнирде 1 орын аламыз деп ойлаймыз. Мен болашақта өскенде Килиан Мбаппе сияқты футболшы болғым келеді. Мақатаев атындағы мектептің оқушылары облыс, республика чемпиондары болды. Алдыңғы балалар анау Испанияға барып ойнап келді. Сондай тамаша клуб отан футбол командасы. Қазір де осы отаннан шыққан балалар біздің ауданымыз осы жерде Лесәулет командасының тренерлері болып жүр. Өзінің шәкірттерін де басында болады. Жақсы дайындықпен осы турнирлеріміз көбейіп, осындай жасөспірімдердің жарысы көп болса, жақсы спортсмендер шыға береді деп ойлаймын. Жарыс нәтижесі бойынша жеңімпаз атанған командалар арнайы кубоктар мен сондай-ақ бағалы сыйлықтар мен марапатталады. Әрі алда облыс орталығында өтетін жарыстарға жолдама алмақ. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жомартұлы, Жетісу арнасы.